жаткан айыптармен келишкен. Бул саясий кудалоо, 220 жаппай тартипсиздикти уюмдаштырды деп атат. Биз уюмдаштырган жокпуз. Көз ашык көкүрөгү казак улутунун жанашырыбыз. Биз мындай кылмыштык жоопкерчилик бар экенин билебиз. Кылмыштык жоопкерчилик бар, кылмыш тийбейбиз. Бул жай гана жанагы саясий кудалоо, саясий багыттагы жалган түзүлгөн кылмыштык иш деп эсептейм. Халк аман болсо адилдигин берип, мына репрессияда акталып чыгып атыр. 86-жылы Кайрат Лаззаттарда акталып чыгып атыр. Акталган кездер болгон. Биз де акталамыз деп эсептейм мен, халк аман болсо. Менің басты арманым осы Қазақстанда демократия сөз бостандығы болса деген арман менен әлеуметтік жағдайларды айтам деп сол ойменен мен алаңға шыққанмын. Бірақ өкінішке орай жаңағы тәртіпсіздік арандатушылардың артында тәртіпсіздік болды. Ол тәртіпсіздікке біздің ешқандай қатысымыз жоқ. Біз белсенді ретінде қазіргі таңда саяси қудалауда жүрген адам болғаннан кейін осындай қамауға алынып отырмыз. Барлық қысымдар болды. Конвенция туралы қысым да болды. Рұқсат болды. Сізге қандай бір қысым көрсетейін ба? Қысым болғанда жала жаққысы келді, не террористерді қаржыландырдың деген